Так, осы болу керек. Так, мен шаригімді алып алайыншы қазір, шаригімді. Так, опа, все, бұны деген жарып алдым ба? Ойбой, болды, жарайды, бұны бұл жаққа қоя салайық. Так, маған біреу келіп тұр ма? Е, Хонри. Мә, житель келіп тұрған сияқты қазір, жарайды. Қазір шығамын. Так, мынау осыны мен тексеруім керек еді. Так, осы жерге лақтырып көрейінші. Опа, так, ема, не болып кетті? Мә, бомба сияқты болды ғой. Че-то, ойбай, ойбай, құрсын, құрсын, құрсын. Фу, сасып кетті ғой мына. Дым көрінбей қалды. Үйім бәрі не болып кетті вообще? Ё-моё, енді не істеймін вообще? Е, не болып қалды маған? Ей, мә, не болып жатыр? Үйім бәрі быт шықты ғой. Так, мынау қашан кетеді? Уф, кетті ғой әйтеуір деген, шошып кеттім ғой, бірдеңе болып қалды ма деп. Так, барлықтарыңа сәлем, достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Хонри. Менің арнама қош келдіңіздер. Достар, қалайсыздар? Жағдайларыңыз жақсы ма? Так, че-то маған бір житель келіп тұр еді жаңа, қазір шығайын, соған бар ғой. Сразу ары қарай жұмысқа қарай тартайын, достар. Сосын бір жұмысқа қарай бару керек. Так, тамақтарымды алып алайын, қылыш тұра берсін, қылыш пока что керек емес сияқты да. Жарайды. Ары қарай житель келіп тұрған сияқты, маған барып көріп қайтайыншы. Опа, сәлем, житель, қалайсың, е? Жағдайың жақсы ма? Че там, не үшін келдің вообще? Тым түсінбедім бар ғой. Е, Хонри, короче, ана жақта біреуді өлтіріп кетті, біздің жительдер біреуді өлтіріп кетті. Ема, біз шок болып жатырмық, білмеймін, кім өлтіргенін ешкім білмейді, ана жақта жительдер жиналып қалыпты. Мә, қуа бермеңдерші, жительді өлтіріп кетті дей ма? Да, ну, қазір, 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 қаяқта, қаяқта? Сенің үйіңнің артында. Көш, менің үйім артында ма, не? Ема, онда деген тезірек бару керек, қазір барам. Так, достар, жительді өлтіріп кетті дей ма, достар? Че-то түсінбедім, достар, қандай жительді өлтіріп кетті жүр, өтірік айтып жатқан сияқты. Мен че-то сенбей тұрмын, барып көріп қайтайықшы онда. Так, ема, не отыр, е, жительдер, қандай жительді өлтіріп тастады, ема? Мә, мынаны қараңдар, достар. Ема, мына жақта қан болып жатыр ғой, мына жақтың бәрі, ё-моё. Мынаны қараңыздар, достар, ема, мына жақта деген житель жатыр. Житель плотно жатыр, мына жерде бар ғой, қараңыздаршы. Қан-қан болып жатыр мына жақтың бәрі. Е, жительдер, не болып жатыр өзі? Ей, алло, кім өлтірді мынаны, е? Житель, көмектессеңдерші маған, не қарап тұрсыңдар? Е, сасып жатыр, мына деген біреу өлтіріп кеткен сияқты житель, че-то біз дым түсінбей жатыр. Мә, мынау кәдімгідей өліп қалған ба? Қазір тексеріп көрейікші. Так, так, жүрегі соқпай тұр. Ема, достар, мына житель өліп қалған, достар. Бізге скорый шақыру керек. Скорый шақырып, денесін алып кету керек. Че за сандық мына жерде? Мә, достар, енді не істейміз, а? Как раз келді ғой. Қазір мен сенің ауылыңдағы жительдердің бәрін өлтіріп шығамын, Хонри. Өйткені сенің подписчиктерің арнаға тіркелмейді екен, лайк баспайды екен, комментарийға өте керемет сөздерін жазбайды екен. Сондықтан мен сендердің жительдеріңді өлтіріп тастаймын. Е, достар, давайте тезірек арнаға тіркеліп, лайк басып, қасына шыққан қоңыраушаны басып және де комментарийға өте керемет сөздеріңізді жазып кетіңіздер. Өйткені мына жақта Херобрин бүкіл жительдермен бірге бізді ұстап алған болатын. Егер сіздер комментарийға әдемі сөздеріңіз бен лайктарыңызды баспай, арнаға тіркелмесеңіздер, бұл Херобрин өлтіріп тастайын деп тұр, достар. Өтініш, тезірек, тезірек лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, достар, тезірек. Иә, әйтпесе мен оларды өлтіріп тастаймын, давай. Так, жарайды онда, е, онда бүйтіңдер, короче, скорый шақырыңдар. Так, короче, жительдер, скорый шақырыңдар, мынаны алып кетіңдер, мына жерде сасып жатыр, ема, кәдімгідей сасып жатыр бар ғой. Енді мына трупын алып тастап, бір жаққа алып тастап дегенде көму керек қой бір жаққа. В общем, полиция шақырыңдар, сосын полиция шақыру керек, өте күдікті болып тұр, мынаны біреу өлтіріп кеткен ғой примерно. Е, дұрыс айтасың, полиция шақыру керек шынымен де. Иә, енді соны айтып тұрмын ғой. Давайте, короче, е, чё за мынау не бәле? Мә, достар, қан ба? Мә, достар, мына жақта бір күдікті нәрселер пайда болған сияқты, достар. Давайте арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Қазір мен барлығын дұрыстап қарап көретін боламын. Сіздер болсаңыздар, лайк басып кетіңіздер. Қазір мен егінімді бітіріп алайын, достар, егінімді бітіріп алайын. Қараңыздаршы, достар, мен мынандай бір бәле сатып алдым еще базарға барып, қараңыздаршы. Ема, күшті ма, достар? Жарайды, бұны пока что шеше тұрайын, кейінірек көрсетемін. Так, мен егінімді бітіріп алайыншы, достар. Мына жақта алынбағалы көп болды ше, көп болды, плотно көп. Так, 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 опа, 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 мынаның бәрін алып алайын, одан соң көретін боламыз. Так, енді екі менде сәбіз деген көп екен ғой, кәдімгідей сәбіз деген көп екен. Қазір онда мен тезірек егіп шығайын, достар. Че за, кім өлтірген, мен дым түсінбей жатырмын бар ғой. Кім өлтірді екен оны деген мен дым білмей жатырмын. Сондықтан, достар, кім біледі, комментарийға жазып кетіңіздер. Достар, кім біледі, комментарийға аямай жазып кетіңіздер, мен барынша оқуға тырысамын. Так, мынаны қараңыздар еще, мынау не бәле, достар? Мынау не бәле мынау? Мен түсінбедім бар ғой, мынау не бәле? Қан ба, бірдеме, достар? Че то опасный зат сияқты мына жаққа барады екен. Еще жол болып барған ба, бірдеңе? Достар, давайте мен сол жаққа барып көрейін. Достар, сіздер лайк басып, арнаға тіркеліңіз. Мына че за сандық, достар? Ашып көреміз бе? Е, жительдер, ешкімге айтпайсыңдар ма ашпасам, ашсам? Е, жоқ, ашпаймыз, мына ішінде дым да жоқ шығар, қандай сандық бұл? Е, соны айтып тұрмын ғой енді. Давайте ашып көрейік. Мә, мына ішінен кәдімгідей тола зат шықты ғой, е. Так, қараңыз, достар, ішінен бір гитара сияқты бірдеме, мынандай бір шарик, тағы да бір сондай сияқты шарик, андай ойнайтын. Мә, мынаны қараңыздар, достар, мынаны қараңыздар. Мынаны алып алайықшы, достар, ешкім көрмей тұрғанда мынаны. Давайте, допустим, бәрін алып алайық, кейін сіздерге көрсетемін. Қазір бірінші алып алайын, сосын көретін боламыз. Так, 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 все, бәрін алған сияқтымын да. Қараңыздар, достар, мынау не? Мә, сосын мынаны қараңыздар, пышақ артына. Мә, көріп тұрсыздар ма? Ема, бұндай да болады екен ғой да. Мынаны қара, алып, мынаны қараңыздар, достар. Мынау не? Не мынау? Мынау не енді? Қараңыздаршы, өте керемет, өте сын болып тұр. Так, короче, достар, тағы да көрсетейін. Мынау не бәле? Рубин дей ма? Жарайды, рубинді де көрдік. Ледяное заклинание, бұны қолдануға бола ма? Жарайды, бұны да кейінірек көре жатармыз. Так, бумажная корона, басқа кию. Опа, на, достар, қараңыздар, король болып кеттім ғой мен деген. Ема, базар жоқ, киіп ала салайын, иә, киіп ала салайын. Мынандай бір бірдеме, мынау не өзі? Допустим, жарайды, бұларды былай қоя тұрайын. Достар, видеоның соңында сіздерге көрсетемін, дұрыстап тұрып, дұрыстап тұрып көрсетемін. Сіздер болсаңыздар, до конца көріп кетіңіздер. Короче, мынау не? Мынау да сондай сияқты бірдеме екен, достар. Короче, достар, давайте, достар, мынаны көрейікші, мынаны зерттеп көрейікші. Біз деген че-то түсінбей жатырмын, достар. Давайте. Мә, басын қимылдатып жатыр ма? Че-то маған қимылдатқан сияқты болып көрініп кетті, достар. Короче, достар, мынау не өзі? Мынаның артымен барып көрейікші. Че-то апас, қараңыздар, жол мынау, кәдімгідей жол, жол ғой мынау, иә. Мә, достар, мынаны қараңыздар, мына жаққа апарады екен жол кәдімгідей. Мә, мә, достар, мына жақпен бітті, мына жақпен бітті, мына жақпен бітеді екен. Так, енді не істейміз, достар? Мына жерде бірдеңе бар сияқты, че-то бар ғой, мынаны сындырып көрейікші. Мама, мынау не? Мынау не бәле? Достар, қараңыздар, мен күшті нәрсе тауып алдым. Достар, давайте, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Достар, қазір мен бұның астына түсемін, бәрін зерттеп көретін боламын. Достар, сіздер болсаңыздар, арнаға тіркелсеңіздер болды. Так, не мынау өзі? Так, короче, достар, мен астына түсуге шештім, енді астына қарай түсетін боламын қазір. Все, болды, кеттім, достар. Давайте рисковать етеміз. Мына жаққа қоя салайын, пока керек емес маған, бар емес па? Так, жайлап, жайлап түсіп көреміз, не бар мына жақта. Мә, опасный сияқты бар ғой, че-то опасный сияқты че-то бар ғой. Мен қорқып тұрмын бар ғой, достар. Так, жайлап түсіп көрейік онда, допустим. Ема, мә, достар, мына жақтың бәрі қан болып жатыр, қан болып жатыр плотно. Достар, мынаны қараңыздар, мына жақта бірдеңе бар, мына жақта бірдеңе бар. Мынау не бәле? Қараңыздар, мен бірдеңе тауып алдым. Мә, мынау не тағы? Мына мыналарды қоя аламын ба? Так, че-то біртүрлі нәрсе екен мынау. Қоя салайық, достар. Мынау че-то бір шкаф сияқты бірдеме. Мә, қараңыздар, балтасы бар екен, ішінде ара, анау мынау, тағы анау мынаулар бар екен. Достар, мына жақта тағы бір проход бар екен, проходқа кіріп көреміз ба? Е, жоқ, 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 кірмеймін. Мә, че-то, достар, қорқып тұрмын. Достар, не істейміз? Че-то опасный сияқты мына жер. Неменеге мен сырғанап жүрмін, достар, сосын? Жарайды, жарайды, че-то қорқынышты, қорқынышты, өте қорқынышты екен. Мә, мына жақта еще көп проходтар бар екен, жайлап кіріп көрейік. Мә, мына жақтың бәрі қан сасып жатыр, өте, өте, өте жаман болып жатыр мына жақтың бәрі емес пе? Жарайды, кеттік, достар, жайлап барайық енді. Так, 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 мына жақта не бар? Мына жақта да проход бар. Ема, че-то қорықтым бар ғой. Мама, мынау не? Мынау не? Мә, достар, мынау Херобрин. Мама, достар, давайте, мен қорқып тұрмын че-то. Е, не істеп жүрсің бұл жақта? Сен кімсің вообще? Не істеп жүрсің бұл жақта? А, тиіспейсің ба маған? Ойбай, құрсын, құрсын, құрсын. Ема, бір ұра салдың ғой мені. Ә, короче, бар емес па, е, бері кел, қазір мен сені өлтіремін. Ана жительді бар емес па, мен өлтірдім мен. Мә, достар, мынау жительді өлтірген осы Херобрин екен ғой, достар. Енді түсінікті болды. Енді не істейміз, достар? Бұнымен шайқасамыз ба, айырып тастаймыз ба, барып бытшын шығарамыз ба? Бірақ бұл, ойбай, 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 мынау жаман ұрады ғой, жаман ұрады мынау. Мә саған! Ойбай, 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 құрсын, қаштық, достар. Өлтіреді мынау бізді. Борышқа тақалдық, достар, мынау бізді өлтіреді қазір. Мама, ойбай, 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 достар, қашу керек бізге, плотно қашу керек. Ема. Так, достар, давайте, лайк басып кетіңіздер, мен қазір дұрыстап төбелесіп көремін. Жарайды, короче, достар, бытшын шығарамыз қазір деген, бұны бытшын шығарамыз. Бергеші бір, Херобрин, бытшын шығарамын мен сен. Мә, анау плотно ұрды ғой мен. Мә, аш, ема, мына мені жібермеймін деп тұр. Бергеші, бер онда, мен саған көрсетейін. Мә саған, мә! Мына ұрғызбайды ғой, ұрғызбайды анау, достар. Мә, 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 айырамын мен бұны бар ғой. Мә саған! О, достар, өлтіріп тастадық. Да ну, достар, мен Херобринді өлтіріп тастадым шынымен бе? Мә, достар, короче, достар, бұл Херобрин, достар, бұл Херобрин біздің жительді өлтіріп тастаған екен, достар. Сосын осы жаққа тығылып қалған екен, достар. Мен оны әрең дегенде өлтірдім, өте қиын болды, достар. Короче, бар емес па, давайте, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Қазір мен жительге баратын боламын, жаңа өлтірген жителіне. Мә, достар, мына жақта не бар, көреміз ба дұрыстап аралап? Өте қорқынышты екен. Мына жақта да проходтар бар екен. Че-то опасно, достар. Мына жақтың барлығында адамдар өліп жатқан шығар, достар, кім біліпті, достар. Құрсын, бұл жақтан тезірек жоқ болып кетейін. Че-то қорқып жатырмын, достар, өте қатты қорқып жатырмын. Жарайды, бұл жақтан жоқ болып кетейін, достар, жоқ болып кете салайын. Ливать етейін мына жерден, достар. Мына қайтадан жауып тастайын, достар. Сосын мына заттардың бәрін сіздерге дұрыстап көрсететін боламын. Короче, достар, мына Херобрин қанап, мына жақтан өзіне спалить етіп қойған. Короче, достар, өзін спалить етіп жіберген. Сосын біз оны тауып алып, өлтіріп тастадық. Короче, достар, көрдіңіздер қалай өлтіріп тастағанымды? Өте күшті өлтірдім да. Короче, достар, сундукта ештеңе алмады ма? Короче, достар, сіздерге қазір заттарды көрсетемін. Мына жительге қазір полиция, мент, анау мынау тағы да өте андай басқа да заттар келеді, достар. Сосын бұны басқа жаққа апарады. Че-то, достар, мынау тірі сияқты. Че-то, достар, басын қимылдатты ғой жаңа, көрдіңіздер ма, достар? Басын қимылдатты. Ей, алло, тірісің ба? Еу, че-то түсініксіз, достар. Короче, достар, қазір мен сіздерге заттардың бәрін дұрыстап көрсетіп тастайыншы. Сіздерге әлі көрсетпедім, иә. Мынаны көрсетейін, сосын мынаны, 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 сосын мынаны. Қазір бәрін көрсетіп шығамын. Мынау деген, достар, кулон дейді. Кулон деген не, достар? Комментарий жазыңдаршы, не мынау? Мен өзім де түсінбей жатырмын не екенін бар ғой. Жарайды, мынаны көрсеттім, мынаны көрсетейін қазір. Так, мә, мынау өлең айтады ғой кәдімгідей. Мә, көрдіңіздер ма? Дауыс шығып жатыр ма сіздерге? Жарайды, бұны көрсеттім. Мынау, мынау, мынау не енді? Мынамен ұра ма? Жарайды, бұны да қойдық. Мынау стрижель дейді, рюкзак. Рюкзак керек па негізі бар? Мынау наушник. Мә, наушник бар ма, не? Да ну. Мынау болса, бұл да сондай сияқты өлең айтатын бірдеңе ма, сондай. Мынау болса железный булава. Мен ұрып көрмедім бұнымен, иә. Давайте, достар, біреуді өлтіріп көрейік мынамен. Есекті бір ұрып қояйық. Мә, мә, мә. Короче, ешекті өлтіріп тастадық, короче, көрдіңіз ба? Иә, короче, огненный шар дейді. Жарайды, медальон. Медальонды алып көрейік. Мынау не өзі? Мынаның бәрін қымбатқа сатуға болатын сияқты, достар. Короче, мынаны киіп алайын, достар, қараңыздар, мынаны киіп алайын. Опа, достар, қараңыздар, мен әдеттегідей өте керемет болды. Достар, мынаның бәрін өзімнің үйіме сақтап қояйын, достар. Бәрібір бұл ешкімге керек емес шығар. Ешкімге керек емес болғандықтан, мен бұның бәрін мына жаққа тығып қоямын, өзіме керек болып қалар кейін. Мынаны қарасаңыздар, достар, мынандайды көргенсіздер ма сіздер? Мынандайды көргенсіздер ма? Жарайды, мыналарды былай қоя салайын. Оппа, все, мынаны осылай, все, болды. Достар, қараңыздар, мынаны қарасаңыздар, достар, мынаны қарасаңыздаршы, ема. Е, короче, жительдер, все, бәрін шешіп тастадым. Бұны өлтірген адамды мен таптым, оны жазалап қойдым. Короче, полицияларға айтасың ғой, қанның жолмен барып, сол жақта бір туннель бар, сол туннельге түсіп, соның трупын алыңдар, короче, жарай ма? Болды, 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 рахмет, ема. Болды, короче, давайте. Короче, достар, көргендеріңіздей, мә, көргендеріңіздей, короче, бүгінгі видеода көргендеріңіздей, біз деген өлген жительді тауып алдық, достар. Оны өлтірген Херобрин болып шықты. Мен Херобриннен кегін алдым, достар. Короче, сіздермен бірге болған мен, Хонри. Аман көріскенше, міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Сау болыңыздар.